Жылжай шаруашылымен айналысатын тәжірибелі маман Ғабит Тарханов қыста көмір таппай қиярда жылдағыдан бір жарым айға кешекті. Жетсайға қатты отын мен тыңайтқышты көлікпен тасымалдаумен шаршаған шаруа темір жол салынса шығын әлде қайда аз болар еді дейді. Әр тоннаға 5000-ға үстіне қосылып кетеді. Ояқта 18000 болып атса бізге келуімен 23000 болады. Темір жол болса енді Сарағаштың бағасымен тең болар ма деймін де, сол вагонда әке осы жерге түсіретін еді. Шығыны бұл жерде қымбат болғаннан кейін бағаны өнімнің бағасы да қымбат болады. Бұл аумақта Өзбекстанға өтетін 13 шақырымды темір жол бұрындары болған шаруалар сол жол қатынасын қайта қалпына келтіруді сұрайды. Себебі бүгінгі күні Сарғаштан шыққан жалғыз жүк пойызы Өзбекстанның екі облысын аралап, Мақтарал мен Жетісай ауданына бірнеше күнде барып табан тірейді. Уақыттан онсыз да ұтылып тұрған шаруалардың шығынына шекарадан өту, салық төлеу әрі тасымал ақысын қосыңыз. Темір жол істеп тұратын болса, онда көмірдің тұтыну бағасы арзандайды. Сарағаштан мысалы үшін қоймадан тікелей осы жерге вагонмен келетін болса, ол минералды тыңайтқыштың да жанар жағармайдың да бағасына, жаңағы тауардың бағасына, жолдың бағасы аз қосылатын тұғын. Шалғайдағы шаруаларды мазалаған мәселеге қатысты Қазақстан темір жолы ұлттық компания өкілдері жауап берді. Айтуынша, Мақтарал мен Жетісай ауданына Сарғаш станциясынан тікелей темір жол салынады. Тіпті бұл жобаға өзбекстандықтар да қызығушылық танытып отыр. Дарбаза Мақтарал қазіргі уақытта техника-экономикалық негіздеме әзірлеуде. Аяқталуы осы жылдың мамыр айында, құрылысы 2025 жылдың аяғына дейін жоспарлап отырмыз. Екі мемлекеттің транзиттік әлеуетін дамытуға арналған жоба. Теміржол желісі көрші елдің Сырдария, Жызақ станциялары арқылы жалғасын таппақ. Ол үшін әуелі Мақтарал мен Жетісай аудандарында теміржол өтетін аумақтар белгіленеді. Уәдеткенде шаруалар армандаған шойын жол құрылысы екі жылда бітсе, дихандардың шығыны азайып, жол азабынан құтылатын болады.